1,5 мың жұмыс орнын қамтитын 80 жаңа өндірістік нысандар. Тартылған қаржының көлемі 400 миллиард теңге. Бұл Қазақстандағы жедел индустриалды инновациялық даму бағдарламасының жылдық қорытындысы. Индустрияландыру нысандардың таныстырылу рәсімі 21 желтоқсан күні Астанада Қазақстан президентінің қатысуымен өткізілмек. Жалпыұлттық телекөпір барысында елбасына 2010 жылдың жобалары таныстырылып, 2011 жылға арналған жоспарлар мен аймақтардағы жедел индустриалды инновациялық даму бағдарламасының орындалуы жайлы есептер жарияланады. Елді жедел индустриалды инновациялық дамыту бағдарламасы Қазақстанды көшбасшылыққа бастар жол.